Біздің өңір шаруалары Астана қаласында ауыл шаруашылық жәрмеңкесін ұйымдастырды. Елорда тұрғындары делдалсыз төмен бағада азық-түлік сатып алды. Толығырақ тілші әңгімесінде. Елорда тұрғындары таңсәресінен тәуелсіздік алаңына ағылды. Өңір шаруалары жеткізген өнім әдеттегідей нарықтағы бағадан анағұрлым төмен бағамен саудаланды. Павлодардың өнімі Астана тұрғындары арасында сұранысқа ие. Почти на каждую ярмарку прихожу. Сегодня мясо хорошее. Мен үнемі ауыл шаруашылық жәрменкеге келіп, төмен бағада тауар сатып алып отырамын. Павлодар облысынан келетін сауда-саттық маған ұнайды. Әсіресе ет өнімдері керемет, өте дәмді, бағасы да қолжетімді. Жылқы еті 2,5 мың теңге. Осындай жәрменкені ұйымдастырған Павлодар облысының әкімдігіне ризашылығымды білдіремін. Большой вот этот плантация, где малину выращивают. Практически каждую ярмарку прихожу. Астана қаласында әр демалыс күні ұйымдастырылатын жәрменкеге қатысамын. Бүгін өтіп жатқан шараны мен бұрын көрген емеспін. Павлодар облысының тауар өндірушілеріне алғысымызды білдіремін. Картоп, ет, бал, күнбағыс майы, шұжық өнімдері сатылып жатыр. Сапасы да жақсы, бұндай баға біздің дүкен сөрелерінде жоқ. Цены, конечно, очень такие. У нас таких цен нету. Міндет түрде жыл сайын келеміз осындай жәрменкеге. Павлодар облысынан, Жезин деген ауданнан картоп алдық, морков алдық. Жақсы бәрі. Тиімді. Бүгін енді мына мейрам болып жатыр, барлығын мейраммен құттықтаймын. Май өте дәмді, және жеке шағын серіктесі өздері жасайды екен. Сол сыйлар бар дейді, соның бәрін қарадым, өзім дәмін көрдім, дәмін көргесін алдым, өте дәмді екен. Әрдайым алып тұрамын, үйдегілер жақсы көреді. Шын несімен ниетімен дайындаған көрініп тұр. Әрдайым аламын ярмаркадан да, дүкендерден аламын, бірақ ярмаркада кигеннен кейін өзім аламын. Үйдегілер жақсы көреді, ұлым жақсы көреді. Павлодарский ярмарка жақсы өтіп жатыр. Еттер арзан, ет алдым, мед алдым. Аха, жақсы, рахмет осындай ярмаркалар болып тұрғыларына. Ценам как? Цена бәрі жақсы. Қол жетімді деуші ме, солай қол жетімді. Сауда саттыққа өңірдің 25 шаруа қожалығы қатысты. Сөреге 500 мың тонна өнім қойылды. Айта кетейік, барлық өнімдер нарық бағасынан 15-20% төмен бағада сатылды. По приглашению Акимата города Астаны, Павлодарская область сегодня представила свою продукцию на ежегодно проводимой сельскохозяйственной ярмарке. Астана қаласының әкімдігінің шақыруымен Павлодар облысының жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Онда 500 мың тоннадан аса өнім ұсынылды. 60 мың тонна ет, 450 мың тонна картоп сатылды. Біздің өңірден жеткізілетін тауар Астана тұрғындары арасында сұранысқа ие. Сиыр еті 2200, жылқы еті 2500 теңге бағасымен саудаланды. Ал картоп 100 теңге болып сатылды. Продукция Павлодарской области пользуется большим спросом на ежегодно проводимые сельскохозяйственные ярмарки. Бұдан бөлек елорда тұрғындары сүт, бал, май өнімдері сатып алды. Астанада ұйымдастырылған жәрмеңке жайында естіп, жерлестеріміз де келді. Бүгін біздің Ертіс Баян өңірінің жәрмеңкесі Астана төріне келіп, өтіп жатыр дегенді естіп, мен осында келдім. Біздің біраз парламенттегі әріптестеріміз де осында жүр. Әрине, өзіміздің елдің, жердің жәрмеңкесі келіп жатыр дегенде үйде жата алмадық. Жалпы бірінші рет келіп тұрмын мен Астананың жәрмеңкесіне, және осы Ертіс Баян өңірінің жаңағы саудасы, өнімдері, ауыл шаруашылық өнімдері келіп жатыр дегеннен кейін әдейілеп келдім. Жалпы халықтың көп екенін көріп отырмыз. Масса өте халық нөпірмен келіп жатыр, және бағасы өте арзан. Арзан баға, тиімді баға. Енді біз Астананың бағасын көріп отырмыз ғой. Ал енді өңірлерден келген жәрмеңкеге жұртшылық үлгеруге тырысады. Арзан және сапалы товарларды алуға тырысады. Сондықтан жәрменкенің Астана қаласында тұрақты өтіп тұруы өте маңызды деп айтатын едім. Бұл күннің мерейін асқақтату үшін өңір өнерпаздары концерттік бағдарлама ұйымдастырып, қала тұрғындарын көңілін көтерді. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, елордасы Астана қаласынан.